Гуманитарлық мамандықтармен әуестену кезеңі келмеске кетті деген президент 11 қаңтарда парламент отырысындағы мәлімдемесінде техникалық мамандар дайырлауға басымдық беру керектігін айтқан болатын. Осы мақсатта Шымкентте қандай жұмыстар атқарылуда, мемлекет басшысының тапсырмасы жергілікті оқу ордаларында қаншалықты орындалып жатыр. Арнамыздың түсірілім тобы бірнеше техникалық білім беретін колледждердің жұмысымен танысып қайтты. Бүгінгі таңда Шымкентте жалпы саны 32 колледж бар, олардың 11 мемлекеттік болса, 8 орта арнаулы оқу орны техникалық және технологиялық бағытта кадрлар дайындайды. Солардың бірі қаламыздағы политехникалық колледжі. Білім ордасы былтыр жас маман жобасына еніп, жаһандық деңгейдегі жаңа бағдарлама негізінде арнайы құрал жабдықтармен қамтылған. Шет елден әкелінген техникалар студенттердің білімін жетілдіруге оң септігін де тигізіп үлгерген. Бізде осы жас маман жобасы бойынша қолдаулар, осыдан үш ай бұрын келді. Үш ай көлемінде осы құрылғыларды жетік меңгеріп, осы жердің оқытушылары, ұстаздары үйретіп жатыр бізге. Жас маман жобасында келген құрылғылардың барлығы бізге осы радиоэлектроника мамандығын толық білуге, яғни толық жетілдіруге көмектесіп жатыр. Өткен жылы жас маман жобасына еніп техникалық және технологиялық мамандарды даярлауға сақадай сай танылған колледждер саны Шымкентте жетеу. Бүгінде олардың барлығы арнайы құрал жабдықтармен қамтылып, шәкірттер игілігіне пайдаланылуда. Басты мақсат қоғамға қажетсіз мамандықтарды оқытып, дипломды жұмыссыздар қатарын арттырмау, дейді білім басқармасының өкілдері. Осыны ескеріп, салаға жауаптылар қаламыздағы кәсіпорындармен ортақ мәміле түзген. Нәтижесінде өндіріс орны өздеріне жетіспейтін жұмыскерлер тізімін жасақтайды, ал білім басқармасы өз тарапынан аталған сала мамандарын даярлаумен айналысады. Ең бірінші кезекте осы кәсіпкерлерден қажетті мамандықтарды сұрап, оларды ертең күні жұмысқа орналастыратын туралы арнайы келісім шартқа отырып барып, арнайы осы мемлекеттік тапсырыспен жұмысты бастағалы отырмыз. Жалпы осы Шымкент қаласында бүгінгі таңда 27 кәсіпорындармен келісім шарттарға отырдық. Олар өздеріне қажетті мамандықтарды бізге жазып берді дайындап, яғни осы бағыттың арасында бүгінгі таңда біздің әсіресе техникалық және кәсіптік білім беру ұйымдарындағы білім саласына қатысты, байланыс саласына қатысты, экономика саласына қатысты және мынау заңгерлік саласына қатысты кейбір мамандықтарды қысқарту жөнінде бүгінгі күні іс-шаралар жоспарына өзіміз бағдарлап отырмыз. Қысқарту жөнінде осы мәселені қарап отырған жағдайымыз бар. Айтып өтейік, колледждерде кадрлар даярлау өңір экономикасының құрылыс, көлік, ауыл шаруашылығы, энергетика, қызмет көрсету саласы, байланыс және ақпараттандыру, экономика, білім беру, өнер, денсаулық сақтау салалары үшін 75 мамандық және 166 біліктілік бойынша жүзеге асырылады. Сондай-ақ тегін кәсіптік және техникалық біліммен қамтамасыз ету жағы да қолға алынған. Оған биыл 4531 орын мемлекеттік тапсырыс бөлінсе, президент тапсырмасы сәйкес техникалық мамандықтарға басымдық беріліп, 86% құрап отыр. Перизат Ортай, Нұркен Жалбиев, Гүлмаржан Молдадос, жаңалықтар.